Жалғастырайық. Жамбыл облысындағы Мәтібұлақ полигонында оңтүстік өңірлік қолбасшылығы барлау бөлімшелерінің дәстүрлі далалық жиын өтті. Бір ай көлемінде барлаушылар полигонда өз міндеттері бойынша оқу жауынгерлік тапсырмаларды орындады. Осы уақыт аралығында жас әскери қызметшілер әскери барлау жүргізуде тәжірибе жинақтаса, ал тәжірибелі әскерилер біліктіліктерін шыңдады. Жаңадан келген не болмаса, қызмет тәжірибесі мол барлаушылар үшінде далалық лагер жиыны жылдық емтиханның бір түрі іспетті. Полигонда барлау бөлімшелерінің жауынгерлері үлкен физикалық жүктемелерге байланысты күрделі сынақтардан өтіп, олар барлауда қызмет етуге лайықты екенін дәлелдеді. Барлаушы ең біріншіден бұл әскери бөлімдерде барлаушы болу үшін өздерінің әскери бөлімдерінде ең бірінші әртүрлі жаттығулар қабылданады. Ол бөлімшеге тағайындалу үшін, ол үшін ол үздік жүгіруі қажет. Осы дағдылардың барлығын жетілдіру үшін ұйымдастырушылар жиын бағдарламасын егжей-тегжейлі ойластырған. Әр сағат тіпті, әр минут сайын барлаушыларға нақты ұрыс жағдайында орындау керек тапсырмалар жүктелді. Сондай-ақ күн сайын физикалық күшті арта түседі десе болады. Барлаушылар үшін атыс дайындығы барысында тікұшақтан оқ ату жаттығуы ерекше маңызға ие. Оны орындаудың күрделілігі барлаушылар жоғары биіктіктен нысанға дәл тигізуі керек. Оқу жауынгерлік міндетті орындау үшін арақашықтықты желдің екпінін, тікұшақтың биіктігі мен жылдамдығын ескеру қажет. Бұл лагерлік жиынның мақсаты ол барлау бөлімдері мен бөлімшелерін, топтарын және ротаның жиынтық жұмыстарын жүргізу және олардың біліктілігін тексеру болып табылады. Бір ай ішінде оңтүстік өңірлік қолбасшылығы барлау бөлімшелерінің әскерилері нақты жауынгерлік қарқынды даярлыққа жақындатылған жағдайларда өздерінің кәсіби деңгейін арттырды. Дәурен Долдырбай, Әлішер Сырапулов, Жамбыл Ньюс.